Nömrə 17-ci bədir. Бұл көппалалы батыр ана Мағрипа Жұмағұлованың ақ тілегі. Ол алтын алқа иегері, 13 құрсақ көтерген. Мереке қарсаңында қарт ананың көп жылғы арманы орындалып, қоныс тойын тойлауда. 17 жыл тұрған кезімізге Мадгерин атынан сіз бізді құттықтап, осылай бізді қадірлеп үй беріп жатқандарыңыз көпшілік шексіз рахмет. Нұрлы жер бағдарламасы аясында пайдалануға берілген 25 пәтердің жетеуі осындай көп балалы отбасына табысталды. Ал 13-і әлеуметтік аз қамтылған жанұяларға және 5-і жетім балаларға берілді. Аймақ басшысы Ермек Маржықпаев жыл соңына дейін облыс орталығынан тағы 240 мың шаршы метрден астам тұрғын үй ел игілігіне берілетінін атап өтті. Осы жылдар ішінде Ақмола облысында 3 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Соңғы 5 жылдың өзінде жыл сайын орта есеппен 400 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа енгізілді. Бұл тәуелсіздіктің алғашқы жылдарымен салыстырғанда 10 есе көп. Яғни 13 мыңнан астам ақмолалық отбасы жаңа пәтерге кірді. Биыл біз облыс бойынша 570 мың шаршы метрден астам тұрғын үйді пайдалануға беруді жоспарлап отырмыз. Соның 240 мың шаршы метрі Көкшетау қаласынан беріледі. Сонымен қатар шара барысында облыс әкімі Ермек Боранбайұлы медициналық қызметкерлеріне қызметтік автокөліктердің кілтін табыстады. Көліктердің барлығы толығымен арнайы медициналық қондырғылармен жабдықталған. Бір көліктің құны 9 миллион теңге, сыйланған 11 көліктің оны аудандық ауруханаларға берілді. Өткен жылы бізге бір жедел жәрдем көлігі берілді. Жалпы бүгінгі күні бізде осы көлікпен қосқанда 6 қызметтік автокөлік бар. Сондай-ақ биыл бізге облыс тарапынан оттегі концентраторлары және пульсоксиметр сияқты көптеген медициналық құрылғылар жеткізілді. Осы қолдаудың арқасында біздің материалдық техникалық базамыз айтарлықтай толығып қалды. Бүгінде өңірде денсаулық сақтау нысандарының санын көбейту мәселесі де қолға алынған. Мәселен, Синоград ауданында қазіргі таңда 2 дәрігерлік амбулатория және 100 орынға шақталған емхана салынып жатыр. Сондай-ақ облыс орталығында салынып жатқан модульді инфекциялық аурухананың құрылысы да қарқынды. Жобағаны 6,2 миллиард теңге. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев тамызда басталған құрылыс жұмыстарының қазан айында аяқталатынын айтты. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.